71 жылдан бастап осы жұмысқа кірістім. Мен келген жылы үлкен моторлар мына жерде рапорттың ысқыласы болды. Соған тұмсығын асып тұратын еді. Судың көптігі ғой енді. Қарт балықшы Күнтуған Аймаханұлы мекен етіп жатқан Қаратерең ауылы мен Кіші Аралдың арасы осы күні 30 шақырым. Арал 20-шы ғасырдың ең үлкен трагедиясы. 1960-шы жылдардан бастап Орталық Азия елдерінде суармалы егіншілікке басымдық беріле бастады. Соның салдарынан Амудария мен Сырдария өзенінен Аралға құятын су деңгейі күрт төмендеді. Теңіз тартылып, климаттың өзгеруінен өңірді экологиялық апат жайлады. Ғалымдар Аралдың құрғап қалған табанынан көтерілген тұзды, құмды дауыл 800 шақырымға дейін ұзап кететінін анықтаған. Арал проблемасын реттеу мақсатымен 1993 жылы 26 наурызда халықаралық Аралды құтқару қоры құрылды. Сөйтіп, Кіші Аралды сақтап қалдық. Дегенмен, қазір аталмыш бассейнде 1960 жылғы судың 10% ғана қалған. Балықтың болды ұқсасасының уақытында егінде де су алады, анау аспайды, су асып кете алмайды. Мына деңгейде мысы кетті, мына қамыстың ар жағына шығып кетті, мына қамыстың арасында малдар жайылып жүрді. Биыл, Құдайға шүкір, әйтеуір жаңа үкімет бар, біздің министрлік бар, сонымен жаңа Өзбекстан жағы елімен, Қырғызстан елімен жақсы қарым-қатынас жасап, биыл су жақсы болды. 2024-те осында болғаны шүкір. 2025-те осыдан кейін 10 жыл бұрын не болады? Өйткені жоғары жақтағы халық та өсіп жатыр. Халыққа жаңа айтқандай нан керек, нанға жер керек, жерге су керек. Су Орталық Азияның басты проблемасы. Әсіресе аймақтың қақ ортасында орналасқан, мұхитқа шығар жолы жоқ, трансшекаралық су бассейндеріне тәуелді әрі мемлекетаралық ірі өзендердің аяқ жағында отырған Қазақстан су тапшылығын өзгелерге қарағанда ең көп көріп отырған ел. Алайда біз бұл фильмде тек Қазақстандағы ғана емес, күллі Орталық Азиядағы судың жағдайы туралы баяндамақпыз. Сырдария Орталық Азиядағы ең ірі өзен. Ұзындығы 2212 шақырым. Осындағы судың 9.8% Қырғызстан, 73.3% Өзбекстан, 9.7% Тәжікстан пайдаланады. Қазақстанға тиесілісі 7.2%. Су бассейнінде 25 миллион адам тіршілік етеді. Су болмаған жылы диқандарға жатқан убытқы болады. Көктемде тәлірік әкеледі, оны айдайды, тармалайды, селкімен себеді. Сосын бараттағыны шілденің ортасында су болмай қалған кезде мына дізеге келген көк көбек көк күріш қурайды. Сонымен егінші кетпені алып үйіне қайтады. Су болмаса мал да саямайсың. Су болмаса шөп те шықпайды. Біздің жанымызды сақтап тұрған мына Сырдария. Елімізде ірілі ұсақты 85 мың өзен, 8 су бассейні бар. Бірақ сол 8-дің Ертіс, Іле, Жайық, Сырдария сынды ірілері сырттан келеді. Біздің мемлекетіміз осы су тапшылығы жөнінен, қажеттілігі жөнінен ең мұқтаж мемлекеттерінің біріне жатады. Ең мұқтаж мемлекетті 67 мемлекетті алатын болса, соның 63 орында тұрмыз. Арал Сырдария бассейні бойынша біз 90%-ға жуық суды Орта Азия мемлекеттері арқылы аламыз. Ал енді мынау Жайық Каспий су бассейні бойынша біз 71% суды Ресейден аламыз. Мына жердегі Шу Талас бассейні бойынша 75% суды Қырғызстаннан аламыз. Ал Қазақстан мен Қытай ортақ 25 өзен бар. Солардың бірі Іле. 1439 шақырым өзеннің 815 шақырымы Қазақстанға тиесілі. Жетісу жеріндегі ең ірі өзеннің суы соңғы 10 жылда күрт азайған еді. Жалпы Іле өзенінің орташа жылдық ағыны 725 метр куб секундына болып табылады. 2020 жылы маусым айында осы Іле өзенінің ағыны көп жылдық бақылау қатарында алғаш рет 77 метр куб секундына дейін азайған болатын.
Себебі Қытай Халық Республикасы су шаруашылығын реформалаудың 13-ші 5 жылдық жоспарын жариялаған. Соның негізінде Іленің бойында 13 су қоймасын салып, 59 гидроэнергетикалық қондырғы орнатты. Біздің елге тиесілі су осылайша ортайған еді. Алайда тынық мұхитындағы температураның көтерілуіне байланысты қыс қарлы, жаз жауын-шашынды болып, биыл іле толып, Қазақстанға көп мөлшерде су келді. Биылғы жылы Іле өзенінің добын гидробекеті арқылы біздегі шекаралық гидробекет болып қойды. Қытай мемлекетінен келетін сол жердегі қазіргі орташа су өтімі 384 метр куб секундына жетіп отыр. Ілемен келген мол су биыл Алматы облысындағы Қапшағай су қоймасында қарық қылды. Қапшағай су қоймасы 1970 жылы Іле өзенінің арнасында жылына 1 миллиард киловатт сағат тоқ өндіретін су электр станциясын салуға байланысты пайда болған жасанды айдын. Аумағы 1847 шаршы шақырым қоймада 28 текше шақырым су болған еді. Бірақ көп жылдан бері Іленің таяздауына байланысты Қонаев қаласын ауыз сумен қамтып, Ағдала және Шеңгелді массивіндегі 450 мың гектарын астам егістік алқабын суарып отырған Қапшағай да ортайған. Тек биыл ғана айдынға 18 миллиард 450 миллион текше метр су жиналды. Биылғы жылы Қытай Халық Республикасынан судың мол келуіне байланысты Қапшағай су қоймасын толтырылып, Балқаш көлінің деңгейі де 20 сантиметрге көтерілді. Балқаш көлі бізде сол Балқаш ауданы, Іле ауданы, Қарағанды облысының жаңағы кейбір аудандарына өте жаңағы маңызы зор. Ол жерде жаңағы халықтың тұрмыс тіршілігіне балық шаруашылығымен айналысады, егін шаруашылығымен айналысады және бұл жалпы осы аумақтардың экожүйесіне де өте маңызы зор. Биылғы жылы суды толтырып, суару маусымы да жақсы өтті, экожүйемізге де жақсы жағдай жасалды. Биылғы деңгейіне қарап Балқаш бабына келді деуге әсте болмайды. Қазір ондағы су Балтық деңгейімен салыстырғанда 341 метр белгіде тұр. Бұл минимал меже. Суының 80% Іле өзенімен келетін көл бұдан әрі төмендесе, аралдың аяғын құшуы әбден мүмкін. Ондай жағдайда 2030 жылы көл 2 миллиард текше метр суынан айырылады дейді ғалымдар. Ал тартылған көл табанынан жел көтерген тұз Іле Алатауының мұздықтарынан табылып жатқаны алматылықтарды ғана емес, күллі аймақты алаңдатуға тиіс. Ертіс әлемдегі ең ұзын тұщы су жүйесінің бірі. Алтай тауынан бастау алып, Қытай елінен Қазақ жеріне өтетін трансшекаралық өзен. Ол осылайша Шығыс Қазақстан, Абай, Павлодар облыстары арқылы 1700 шақырым ағып, жолындағы алты қала мен жүздеген елді мекенге тіршілік нәрін береді. Сондай-ақ Өскемен, Шүлбі, Бұқтырма гидроэлектр станцияларын қамтамасыз етіп отыр. Бұқтырма су қоймасының су көлемі 49-да 6 километр куб болып табылады. Бұл Ертіс өзенінің сулығының ажылдарының соңғы жылдарда 2023 жылы азайған болатын. Себебі Ертіс өзенінің сулығының аздығын көптігін біз Бұқтырма су қоймасының су қоймасынан білеміз. Бұқтырманың су қоймасы реттеуші болып табылады. Ол 2023 жылы 24-те 2 километр кубқа дейін су көлемі азайған болатын. Бірақ алайда 2024 жылы биыл су мол жыл болып келеді. 2024 жылы оның көлемі 49 миллиард кубқа осы жазда толтырылған болатын. Ертіс өзенінің және бір миссиясы Ақсу арнасындағы Ертіс Қарағанды каналы арқылы 418 метр өрде тұрған Қарағандының өндіріс орындарына су жеткізеді. Ертіс Ресейге өтіп, ары қарай солтүстік мұзды мұхитқа барып құяды. Ал Ресей Федерациясынан бізге Жайық өзені келеді. Жайықтың орташа тереңдігі 5 метр шамасында болатын. Алайда 2020 жылы соңғы 50 жылдағы ең төменгі көрсеткіш 2,5 метрге дейін таяздады. Ресей жерінде жайықтың суын реттейтін ірі-ірі 4 су қойма, 80 гидротүйін бар екен. Ал өзен арнасын толтыратын шағын салаларды бойлаған топырақ бөгеттерінің саны сол жылдары 3100-ге жеткен. Қазақты суға жарытпағаны да бәлкім осы соңғы фактор болуы мүмкін. Жайық өзенінің орташа көп жылдық су ағыны 9,46 километр куб болып табылады. Жайық өзенінде ең су аз жылдар болған ол 2008-2022 жылдар болатын.
ол жылдары бізде Жайық өзенінің санитарлы-эпидемиологиялық хал ахуалы нашарлаған болатын, және де егін шаруашылығына сонымен бірге ауыз су тапшылығы орын алған болатын ол жылдары. Биылғы жыл ең су мол жылдардың қатарында. Өзеңізге белгілі, биыл көктемгі су тасу кезеңінде де және бүгінге дейін су Ресей аумағынан өте мол келді. Орал көшім суару жүйелеріндегі көлдердің барлығы толысып, сонымен қатар Каспий теңізіне 16.7 километр куб су жіберілді. 1082 шақырым Қазақстанға тиесілі Жайық өзені теңіз деңгейінен 28 метр төмендеп келіп, Каспийге құяды. Сөйтіп жер шарындағы ең үлкен тұйық көлдің 3.5% толтырады. Климаттың күрт өзгеруі экологиясын есеңгіретіп бастаған қарт Каспийге Жайықтың суы жаннан қымбат. Өзен көл, қойма тоғандардағы биылғы мол су келер жылда кенересінен асып төгіліп жатады деп арқаны кеңге салуға болмайды. Тіпті алдағы 10-20 жылдықтың жайын қазірден ойлау қажет. Әлем осылай деп дабыл қағуда. Жыл өткен сайын халқымыздың саны да, экономикамыз да өседі. Бұл қалыпты құбылыс. Сол себепті 2040 жылдарға қарай Қазақстандағы су тапшылығы 12-15 миллиард текше метрге жетуі мүмкін. Сөз басында айтқанбыз, су тапшылығы Қазақстандыған емес, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркіменстан мен Өзбекстанды да алаңдатады. Орталық Азияның 5 елінде осы күні 76 миллион адам бар екен. Біріккен ұлттар ұйымы 2050 жылға қарай аймақтағы халық саны 110 миллионға дейін өсуі мүмкін деп болжайды. Сондай ақ үздіксіз урбанизация, климаттың жылынуы мен экономиканың өсуі онсыз да шектеулі су ресурстарына деген қысымды күшейте түсері ақиқат. Орталық Азия елдері бір үстелдің басына отырып су энергетикалық мәселелерді, су ресурстарын басқару тетіктерін жетілдіру мәселелерін ақылдасып жатқаны қуантады. Міне, 30 жылдан асты. Аймақ елдері су ресурстарын бір ауыздан реттеп келеді. Әрине, төменгі ағыстағы елдерге қатысты әлі де талқылайтын дүниелер бар. Өйткені, энергетикалық, ирригациялық мәселелер жиі туындап жатады. Жалпы алғанда Орталық Азиядағы су көлемі шамамен 133 текше шақырым. Ол және тепеден бөлінбеген. Сонысымен мемлекетаралық кикілжіңге, экономиканың құлдырауына, халықтың тұрмыс-тіршілігінің нашарлауына әкелу қаупі бар. Мәселен, Өзбекстан тұтынатын судың 80%-ға жуығы оның шекарасынан тыс жерлерде қалыптасады. Ал Қазақстан жерінің 3%-ын ғана су жапқан. Бірінші, суды пайдаланып, энергия шығарып, соны бірге пайдалану мәселесін қарастырып отырмын. Екінші, барлық өзендерде, барлық жүйелерде сол суды ақпараттандыру және цифрландыру. Егер бұл онлайн режимде күнделікті біз оны көріп отсақ, қай мемлекетте қанша су и қалай оны пайдаланып отыр, онда біз былай айтқанда ашықтығын қамтамасыз етеміз. Барлық мемлекеттер қазір осыны қолдап отыр. Таджикистан. Тәжікстан елдегі барлық электр энергиясының 90%-ын гидроэлектр станциясында өндіреді. Елдің экономикасы соған тәуелді. Кезгелген салаға су керек. Мәселен, өндірісті алайық. Бір тонна мақта-мата өнімін шығару үшін 300 текше метр су керек. Немесе, бір тонна каучук резинасын өндіру үшін 1000 текше метрден астам су керек. Сол себепті бұл сала үйлестіруді тепе-теңдік пен тиімді басқаруды талап етеді. Орталық Азия елдерінің экожүйесін, ауыл шаруашылығы және гидроэнергетикасында қажетін өтеп отырған екі үлкен өзеннің бірі Амударья. Суының ауданы Тәжікстан жерінде, аздаған бөлігі Ауғанстанда қалыптасып, Өзбекстан арқылы оңтүстік аралға барып құяды. Бірақ бұл дарияның да болашағы бұлыңғыр. Еще на нас действует изменение климата. Орталық Азияның климаты әлемдік өлшеммен алғанда 2 есе жылдам өзгеріп жатыр. Құрғақшылық өршіп, жаңбыр азайып барады. Соның салдарынан мұздықтар деградацияға ұшырап жатыр. Таудағы қар тез еріп жатыр. Ол өзендердің негізгі өзі. Сондықтан екі ұлы өзендегі су азайып барады. Ғалымдар 2050-2090 жылдар аралығында Сырдария мен Амударья өзені 15%-ға тартылады деп болжайды. Амударияға қатысты аймақты алаңдатып отырған тағы бір жағдай бар. Ауғанстан Амударьядан су бұрып алу мақсатымен 2023 жылы ұзындығы 285 шақырым, ені 100 метр, тереңдігі 8,5 метрлік
Куштеп арнасы құрылысының 108 шақырымдық бірінші бөлігін аяқтады. Сырдарияға Ауғанстандағы Куштепа арнасының құрылысы қосымша салмақ салып отыр. Олар Амудариядан шамамен 15 миллиард текше шақырым су алуды жоспарлаған. Ондай жағдайда өзіне қажет суды ала алмаған Өзбекстан, мәселен, Сырдарияға жүгінуге мәжбүр болуы мүмкін. Ауғанстан қалай болғанда да 500 мың гектар жерге егін екпекші. Өте үлкен аумақ, сондықтан тап қазір бұл мәселеде шалт қимылсыз баппен байыппен бір келісімге келу керек деп ойлаймын. Бұл олар үшін аса маңызды, өйткені ауған халқының 80% ауыл шаруашылығымен айналысады. Орталық Азия елдері өзара Амудария мен Сырдария суын бөлісу туралы келісім жасап жатқан кезде Ауғанстан ішкі жағдайға байланысты оған қатыса алмады. Бірақ қазір Ауғанстанда да осы процеске араластырудың қажеттілігі туып отыр. Талиптердің әрекеті терістеуге болмайды, өйткені олар ішкі экономикалық мәселесін реттеп жатыр. Оның үстіне олардың тарихи түрде Амудариядан су алуға құқығы бар. Бұл проблема енді тек қана сол Ауғанстандағы соғылып жатқан каналға байланысты емес. Бүгінгі күні жалпы дүние жүзінде, әсіресе осы Орта Азияда қалыптасып жатқан судың көлемі 2040 жылға дейін 15-20-30%-ға дейін азаяды деген болжам бар. Біз соған дайындалуымыз керек. Егер жалпы Сырдария мен Амудария өзендерінің бассейніндегі су ресурстарын алсақ, онда жерүсті суларының көп жылдық орташа ағыны 115 текше шақырым болады. Ол су Орталық Азия мен Ауғанстанда қосалғандағы 100 миллион адамға артығымен жетеді. Жетеді, егер әрине үнемдеп пайдаланса. Айтпақшы, Қазақстан президент Қасым Жомарт Тоқаев тап осы үнем мәселесіне келгенде жерасты суларына да баса мән беруіміз керегін шегелеп тапсырған. 4,5 мыңға жақын жерасты су кен орны барланған бұл. Жерасты сулары оңтүстік, оңтүстік-шығыс, шығыс Қазақстан облыстарында жақсы бекітілген. Одан кейін Ақтөбе облысында ірі жерасты су кен орны бар, Көкжиде атты. Жалпы енді бізде қазір жыл сайын жерасты суын пайдалану мүмкіндігі бар қоры 15,7 текше километрді құрайды. Бізде өте үлкен көлемді жерасты суы бар, оны өте абайлап қолдануымыз керек. Сауд Арабиясының, Иранның, Катардың мысалын алайық, олар сол өздеріндегі жерасты суларына жаппай бас қойды да, тұқ қоймай сарқып алды. Өйткені жерасты суы ең соңғы су көзі саналады. Аймақтағы су тапшылығы әзірге циклдық сипаттағы құбылыс. Бірақ осы беті кете берсе, алдағы уақытта созылмалы жағдайға айналары айтпаса да түсінікті. Яғни суға деген зәрулік белгілі бір маусымда ғана емес, жыл бойы, жылдар бойы жалғаспақ. Сол себепті Өзбекстан 2024 жылды су арналарын бетондау жыл деп жариялады. Біз бір жылдың өзінде 1,5 мың шақырымнан аса шаруашылық аралық магистральды арналарды, 20 мың шақырымнан аса шаруашылық ішіндегі арналарды бетондадық. Бұл суды үнемдеуге әжептәуір сеп болды. 2015 жылы ел үкіметі Тәжікстан Республикасының су секторын реформалау бағдарламасын қабылдады. Ол 2016-2025 жылдарға арналған. Біз осы бағдарлама аясында ұлттық ара бассейндік деңгейде су ресурстарын басқарудың тиімді институционалдық құрылымын жасадық. Су заңын толығымен жаңарттық. Су шаруашылығы инфрақұрылымын айтарлықтай жаңарттық. Қазір суды үнемдеу жобаларын іске асыруға қаржы қаражат тарту мәселесімен айналысып жатырмыз. Қазақстан да болжалды су тапшылығының алдын алуға кешенді түрде кіріскен. Необходимо решить вопрос накопления талой воды и потерь при ее передаче, ведь это наш внутренний резерв. Для этого нужно построить 20 новых и реконструировать как минимум 15 действующих водохранилищ, модернизировать и оцифровать не менее 3,5 тысяч километров каналов. Задача к 2027 году – обеспечить дополнительно около 2 кубических километров воды. Қазақстан 27 жылдан кейін Қазақ ұлттық су шаруашылығы және ирригация университетін қайта ашып, осы саланың кәсіби кадрларын дайындауға кірісті. Қазақ су шаруашылығы ғылыми зерттеу институты су үнемдеу технологиясын түр-түрін тәжірибеден өткізіп, диқандарға ұсынып отыр. Су жетпей жатқан сортаң жердің тұзын төмен түсіру арқылы
алқаптың мелиоративтік жағдайын күшейту үшін дренаждау жұмыстары жүріп жатыр. 2024-2028 жылы су шаруашылығын дамыту кешенді жоспары бекітілді. Осы кешенді жоспарда 42 су қойманы салу 5 жылдың ішінде көзделіп отыр. Осы көлемі 2,6 миллиард текше метрі су жинақталады деген жоспарымыз бар. Мен сізге бір ғана салыстырмалы көрсеткішті айтқым келеді. Жалпы бізде суармалы жерлердің көлемі жалпы ауыл шаруашылығы жерлерінің 1-2% ғана құраса, а бірақ ауыл шаруашылығының жалпы өнімінің 40% суармалы жерлерде өндіріледі. Әрине, ол қазіргі уақытта бірден ол өнім, ол жаңағы ауыл шаруашылығы өндірісін қысқартып жіберу мүмкін емес. Ол жерде қаншама азаматтар жұмыс жасап жатыр. Тығырықтан шығудың төте жолы үнем. Қазақстан ауыл шаруашылығындағы су үнемдеу технологиясын қолдану аумағын жыл сайын 150 мың гектарға дейін кеңейтпекші. Аталмыш меженің тетік ретінде жылына тамшылатып, жаңбырлатып суаратын мың машина шығаратын алғашқы зауыт тамыды бойынша Қазақстанда ашылды. Су баға жетпес байлық. Бар тіршілікті су ғана сақтап тұр. Өкініштісі жылдан жылға сарқылып бара жатқаны. Сондықтан суды пайдалана білген адам оны қорғай да білу керек. Өйткені судың болашағы біздің болашағымыз. Осы су ойын жағалап жүр. Ау салай, салмай, мына суды көргім келеді деп тұрады. Суды, мына дарияны көріп тұрмасын, отыра алмай ма едік? Дарияны көріп